Ақтөбе облысында 659 отбасы 20 жыл бұрын апатты деп танылған үйлерде тұрып жатыр. Өткен ғасырдың орта тұсында салынған ғимараттардың қабырғасы сөгіліп, іргетасы шөгіп барады. Тұрғындар шатыры ортасына түсіп жазатайын боламыз ба деп қауіптенеді. Құлағалы тұрған үйлердің мәселесі қашан шешімін табады, тілшіміз анықтады. Қалова Чекалин көшесіндегі бұл үйге 30 жыл бұрын көшіп келген. Зейнеткер екі қабатты баспананың пәтер етіп жарақталған жертөлесін паналауға мәжбір. Бұл ғимаратта мұндай үйдің бірнешеуі бар. 20 жыл бұрын апатты деп танылған нысанның қабырғасы сөгіліп, шатыры тесілген. Жылыту жүйесі де ескіргендіктен тұрғындардың дені сыз өтіп, сырқатты болған. Балдар ауыр, келімді ауыр, астма балдар. Бір үлкен балам 16-тан мына мұрнынан демала алмайды. Мына сырсын кеттік бәрі. Енді мен ауру болып отырмын. Мен не істеймін сонда? Осы мына биыл қыс көтере алмаймыз біз. Мен мына батарейдің қамық кигізіп отырмыз жан жақтан бәріміз де. Бір көшенің бойында апатты деп танылған 5 баспана тұр. Барлығы да өткен ғасырдың орта тұсында салынған. Ғимараттарда өмір сүру қауіпті деген анықтама берілгенімен тұрғындардың бұдан өзге барар жері жоқ. Очень страшно жить. Жауын жауып, жел көтерілгенде зәре құтымыз қалмайды. Төбімізден су сорғалап, қабырғаның кірпіші жерге құлап жатады. Қазір электр жылыту пештерінде қоса алмаймыз. Желіге сәл күш түссе, тұйықталып өрт шығуы мүмкін. Есік алдында ойнап жүрген балалардың басына кірпіш түседі ме деп те қорқамыз. Жергілікті билік бұл мәселені шешу үшін инвесторларға иек артқан 3 жыл бұрын құрылыс компаниясымен меморандумға қол қойыпты. Мемлекет қорынан жер телімін беріп, мердігер көп қабатты баспана тұрғызуы тиіс болатын. Жаңа ғимараттағы 58 пәтер апатты үй тұрғындарына үлестірілуі керек. Алайда құрылыс тоқтап қалған. 42 айында осы үйдің жаңа қабырғасын көтереміз деп бізге уәде еткен. Енді алайда олар жаңа өздерінің қаражаттарының тапшылығынан сәйкес қараша айына дейін уақыт сұрап отыр. Егер осы қараша айына дейін егер олар өз жұмыстарын бастамаған жағдайда қала әкімдігі осы берілген 18 гектарды жаңағы қайтадан қала қорына алатын болады. Және де басқа инвестор компаниялармен қазір келіссөз жүргізіліп жатыр, сол компанияға берілетін болады. Қала әкімдігі апатты ғимарат тұрғындарына баспана құнын өтеуді де ұсынып отыр. Мәселен, Тынышбаев көшесіндегі мына үйдегі 8 пәтерді сатып алуға бюджеттен 40 миллион теңге бөлінген. Біз тиісті құжаттарды тапсырып, өтемақы алуға келісім беріп қойдық. Қазір қаражатты күтіп отырмыз. 1 қазанға дейін аударылуы тиіс. Ақтөбеде қазір 32 көпқабатты баспана апатты күйде. Жергілікті билік өкілдері алдағы жылы 8 үйдің тұрғындарына өтемақы төлеп, ғимараттар сүріледі дейді. Жалпы апатты үйлер мәселесін 3 жыл ішінде толығымен шешу көзделген. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе 24 кезі.